Елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты Қазақстан халқына жолдауында жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту бойынша нақты тапсырмалар берілгені белгілі. Бастысы ел экономикасын көтеріп, өңірлердің дамуына қарқын берілуі керек. Армысыздар ағайын, бірінші студия әдеттегідей тікелей эфирде тізгіншімен Дүйсен Молдашұлы. Бүгін эфир барысында жыл басынан бері облыс экономикасының көрсеткіштері қалай қалыптасып келе жатқаны, жалпы өңірлік өнім негізгі салалардың дамуы, жалпы айтқанда елбасы берген тапсырмалардың орындалуы барысында тоқталатын боламыз. Тақырып аясында сұхбат беретін Жамбыл облысы әкімдігінің экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Жауынбекова Гүлдана Әлімжанқызы келіп отыр. Қандай да бір сұрақ, ой-пікір айтамын десеңіздер 45-38-00 телефон қосулы. Гүлдана ханым, бірінші студияға қош келдіңіз. Енді қазір алғашқы жарты жылдық артта қалды. Әрбір мекеме, мемлекеттік мекемелер барлығы өздерінің осы алғашқы жарты жылдық жұмыстарын қорытындылап жатыр. Біз де сізден осыны білгіміз келіп отыр. Жалпы осы алғашқы жарты жылда өңірде қандай экономикалық өсім бар, сала-сала бойынша айтатын болсақ, қай салаларда бір нақты ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктер бар? Әңгіме осыдан бастасақ. Дұрыс айтасыз, сұрағыңыз орынды. Бұл бізде облыс экономикамыздың мынау бірінші жарты жылдық қорытындысын кеше ғана аяқтадық. Оны өздеріңіз де көріп отырсыздар. Облыс көлемінде бұл жұмыс қарқынды белсенді жүрді. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша айтатын болсақ, бізде барлық салада өсім оң динамикада қалыптасты. Бұл қазіргі қысқа мерзімді көрсеткішті айтатын болсақ, республиканың өңірлері арасында біз екінші орынды иеленіп отырмыз. Бірінші 90-ның бүгінгі күнге қорытындысы анықталды. Ол жалпы өңірлік өнім көлемі. Бізде 265 миллиард теңге көлемінде өнім өндіріліп, 8.4% артты. Ал қысқа мерзімді индикаторлық көрсеткішімізді айтатын болсақ, бұл 8.6% құрап отыр бүгінгі күнге. Оның ішінде енді біздің жалпы өңірлік өнімнің басым үлесін алатын бұл өнеркәсіп саласы. Өнеркәсіп саласында бүгінгі күнге 194 миллиард теңгеге өнім өндіріліп, өткен жылдың жарты жылдығымен салыстыратын болсақ, 11.1%-ға өсім байқалып отыр. Бұл негізінде мынау өңдеу өнеркәсібіндегі үлестің басымдылығына байланысты болып отыр. Сондай ақ біз ауыл шаруашылық саласына тоқтайтын болсақ, ауыл шаруашылық саласында да өсім қалыпты, 4.1%. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда, яғни 54.7 миллиард теңгеге өнім өндіріліп отыр. Бұны атап айтатын болсақ, мынау ет өндіру, сүт өндіру, жұмыртқа өндіру барлық салаларда өсім байқалып отыр. Сондай ақ мынау ауыл шаруашылығы саласындағы егістік көлемінің артуы. Жерде бізде жоспардан биылғы жылға 19 мың гектарға егіс жері артып отыр. Сондағы жаңа дақылдар белгіленіп, сол негізде өсім артып отыр десек болады. Сондай құрылыс көлемі де бізде 18.8% артып отыр өткен жылмен салыстырғанда. Пайдалануға берген тұрғын үй көлемінде де өсім байқалады. Негізгі мынау жалпы өңірлік өнімнің құрамындағы белсенді бұл бөлшек сауда десек те болады. Бөлшек сауда мынау өткен жылмен салыстырған кезде бізде 6.4%-ға өсім байқалып отыр. Ал мынау негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі бұл бізде 4.4%-ға артып 110 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылды. Бұның негізгі басым бөлігі мынау Жуалы ауданында өздеріңіз білесіздер, күн электростанциясының қондырғыларын сатып алудың негізінде. Сондай ақ мына Еврахим Қаратау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тыңайтқыштар өндіретін зауытына құрылғыларды сатып алудың негізінде облысымызда негізгі капиталға инвестициялар тартылып отыр. Жолаушылық тасымалдауды көлемі де бізде өткен жылмен салыстырғанда 2% артып отыр. Жалпы қорытындылай келетін болсақ, бұл бағытта барлық салалар бойынша, барлық басқармалар, ауданның әкімдіктері өз үлесін қосып, тиісті бағытта жұмыстарды қолға алып, бақылауда ұстап отыр десек болады. Облысымыздың басшысы бізде ай сайын осы жұмысты бірінші кезекке қойып, талдау жұмыстарын жүргізіп, алдағы айға жоспарды қойып, нақты жұмыс жүргізуде. Демек бұл облыс әкімінің тікелей бақылауында. Тікелей бақылауында. Қандай жұмыс болмасын, облыстың бірінші басшысы бұл мәселеге байланысты бақылау жасап отыр. Нақты жоспарымыз бар. Бізде қазір алғашқы көрермен бар екен. Бүгінгі тақырыпқа қатысты ой пікір немесе сұрақ қоямын деп отқан, мүмкін болса бізбен байланыстырса, қайырлы кеш. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Мен қала тұрғын едім.
Сұраңыз. Мынандай сұрағым бар. Бірінші жарты жылдық қорытындысымен өңіріміздің әлеуметтік экономикалық дамуы қай салада байқалады? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жаңа біз айтып кеттік барлық саланы. Бізде барлық айтылған мынау жалпы өңірлік өнімге үлесіне кіретін бұл өнеркәсіп саласында 6 айдың қорытындысы бойынша тұрақты өсім байқалып келеді. Сондай-ақ ауыл шаруашылық саласында, құрылыс саласында да, бөлшек саудада да, жүк тасымалдау бәрінде де тұрақты өсім жоспардан артығымен орындалып келеді. Бір енді оза шауып кеткен ешкім жоқ, бірақ жаңағыдай оза шауып кеткен, қалыпты өсім бар. Оза шауып кеткен құрылыс көлемін атап айтсақ болады, 18.8%-ға артып отыр. Сол өндірісте де бізде жаңа өзге салаларға қарағанда бір сөйем болса да алда келе жатыр ғой. Алда келе жатыр. Сондай-ақ өнеркәсіпті айтып кетсек болады. Бұл жерде Қазақстанның барлық өңірлерінің ішінде екінші деңгейде болып отырмыз, екінші орында. Бұл 11.1%-ға өсіп келе жатырмыз. Жаңа біз айтып кеткендей, бұнда тиісті мынау инновациялық индустриалдық даму бағдарламасының шеңберінде бізде жылда 7 жоба, 8 жоба іске асырылып отыр. Соның негізінде өнеркәсіп саласы тұрақты дамуды көрсетіп отыр десек болады. Енді бұл сіз айтып отырған мәліметтер алғашқы жарты жылдықтың көрсеткіші. Yeah. Алда әлде тағы да 6 ай мерзім бар. Бұйыртса біз қай сала болса да деңгейден шығамыз ғой деген үміт бар. Жыл қорытындысымен бізде белгіленген межелер бар. Осы межелерге жету үшін өзіңіз білесіз, өңір басшысы қазір келісім жасады аудан басшыларымен, аудан әкімдерімен. Сол межелерге қол жеткізу бойынша тұрақты жұмыс жүргізіліп отыр, бақылауда ұсталып отыр. Өзіңіз білесіз, талай тірлікке тіреу болған нұрлы жол бағдарламасы. Осы бағдарламаның аясында біздің өңірде нақты қандай жобалар қолға алынды және ол жобалардың нәтижесі қалай болып жатыр? Дұрыс айтасыз, нұрлы жол бағдарламасы бұл үлкен бағдарлама десек болады. Бұл 2015 жылы басталған болатын. Бүгінгі күнге дейін бұл жобаның негізінде бізде 2015, 17, 18 жылды қоса алғанда республикалық бюджеттен, оның ішінде ұлттық қор есебінен 19-да 7 миллиард теңгеге жобалар жүзеге асырылды. Оның ішінде бізде бірінші кезекте осы әлеуметтік саланы қамту болатын. Мұнда 2015 жылы, 2016 жылдары облысымызда 4 мектеп, 3 балабақша құрылысы жүргізілді. Сондай-ақ тұрғын үй құрылысы бағыты бойынша бізде 2 тұрғын үй 65 пәтерлі қолданысқа берілді. Және инженерлік инфрақұрылымдық саласында да бұл бағытта көптеген жұмыстар жүргізілді. Облысымыздың ауыз су мәселесі шешілді десек те болады. Бүгінгі күнге облысымызда 373 елді мекеннің 189 елді мекені ауыз сумен қамтылып отыр. Бұл біздің жартысынан басым бөлігі, жартысынан орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіліп отыр. Ал 184 елді мекені бұл орталықтандырылмаған сумен қамтамасыз етіліп отыр. Осы бағдарламаның шеңберінде десек, 2012 жылмен салыстыратын болсақ, біздің облыста небары 42% ғана ауыз сумен қамтылған болатын, орталықтандырылған. Бүгінгі күнге ол көрсеткіш, жаңа айтып кеткенде, 50%-ден асып отыр. 6 жылда осындай көрсеткішке қол жеткіздік. Ал қалаларды айта кететін болсақ, биылғы жылдың жыл басының өзінде 86% десек, жыл соңына дейін біз 88%-ға қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Әрине, бұл нұрлы жол бағдарламасының шегінде, жаңа айтқандай, 19-да 7 миллиард бұл қомақты қаржы. Соның негізінде облыс экономикамызға өзінің септігін тигізіп, үлкен нәтиже беріп отыр. Бұл бағдарлама өзінің әлі де жалғасын табуда. Биылғы жылы 3 жоба жүзеге асып отыр. Өздеріңіз мына бүгінгі күні Тараз қаламызда көріп отқандай, мынау орталықта Абай даңғылында, Абай көшесінде бізде жылу жүйелерін жаңғырту жұмыстары жалғастырылып отыр. Сондай-ақ мынау М2, М4 деген бізде қазандықтарға дейін жаңғырту жұмыстары, жылу магистральдарында жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Осы нұрлы жол бағдарламасының шегінде биылғы жылда жұмыстар жалғасын табуды. Біз көшеде қазылып жатқан үлкен жұмыс қарап отырсақ, бұл ерте басталды. Бірақ нақты қай уақытта бітеді? Бұл қалада қозғалысқа да өте қиындықтар келтіріп жатқандығын жасыруға болмас. Жасырамайсыздар, жасырамаймыз. Әрине, бұл ұзақ шақырымды қамтамасыз етіп отыр. Бірақ биылғы жылу маусымының басталуына дейін бұл жұмыс толық аяқталады. Демек, жыл аяғына дейін жұмыстар аяқталып, қазан айының аяғына дейін бұйырса аяқталып қалады. Дұрыс айтасыз. Жақсы.
Есіңізде болса, осыдан бірнеше жыл бұрын өңірлерді дамытудың арнайы бағдарламасы қабылданды. Бұл да енді қарап отырсақ, халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға байланысты ойластырылған дүние ғой. Дұрыс айтасыз. Қазіргі нәтижесі қалай болып жатыр? Дұрыс айтасыз, бұл өңірлерді дамыту бағдарламасы екі кезеңге бөлінді. Бірінші кезеңі 2012-14 жылдары басталып кеткен болатын. Онда 5,1 миллиард теңге республикалық және облыстық бюджет қаражаттарынан қарастырылды. Мұнда жаңағы айтқандай, қайталанып айтатын болсақ, ауыз су мәселесі қаралды. Әлеуметтік салада мынау көшелердің жөнделуі, мына кәріз жүйелерінің жөнделуі барлығы да осы бағдарламаның шегінде. Әрине, өте үлкен жұмыстар атқарылды. Бұл бірнеше бағдарлама, мынау ауыз су бағдарламасы, тұрғын үй, мынау өңірлер дамыту бәрі бірлестіріліп 2015 жылы елбасының тапсырмасымен бұл бағдарлама 2015-тен 20 жылға дейін екінші кезеңімен жалғастырылып, барлық бағдарламалар біріктірілген болатын. Бұл бағдарламаның екінші кезеңінің аясында 13,7 миллиард теңге 2013-17 жылдар аралығында бөлініп игеріліп отыр. Бүгінгі күнге де бұл бағдарламада жаңағы айтылып кеткен әлеуметтік нысандардың мәселелер шешіліп келатыр. Көптеген мынау қаржыларды тиімді пайдаланудың негізінде облысымыздың проблемалық мәселелері шешіліп келатыр. Әлеуметтік проблемалық мәселелері, тұрғын үйге қатысты инженерлік инфрақұрылымдар тартылуда. Оң әсерін тигізуге болады. Ауыз толтырып айтуға болады. Жақсы, бізде тағы қазір көрермен бар деп режиссеріміз бізге белгі беріп жатыр. Бізбен байланыстырса, жауап бере кетейік. Қайырлы кеш. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба. Қала тұрғыны. Айта беріңіз. Біз сіздерге бір сұрағым бар еді менің қатысты. Мынау президенттің 5 әлеуметтік бастамасы бойынша жалақысы төмен азаматтардың салықтық жүктемесін азайту бағытындағы жұмыстары бойынша өңірде қандай шаралар атқарылуда сіздерде мысалы? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Сұрақ орынды. Биыл өзіңіз білесіз, елбасымыздың 5 әлеуметтік бастамасы бұл халыққа үндеуінің негізінде біздің салаға қатысты бұл екінші салық жүктемесін азайту бойынша жұмыстар атқарылуда. Бұл жерде не делінген? 25 айлық еселік көрсеткіште төмен еңбекақы алатын, яғни 60 мың теңгеден төмен еңбекақы алатын жұмыскерлердің 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап жүктемесі табыс салығы, яғни бүгінгі күнге заңнама шеңберінде салық кодексінің шеңберінде табыс салығы 10% құраса, 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап бұл пайыздық үстеме 1%-ға дейін төмендетіледі. Яғни мынау 60 мыңнан төмен айлық алатын бізде бюджеттік салада 34 мыңға жуық, 34 мыңнан аса халық жұмыс істейді. Бюджеттен алған кезде 43 мыңға жуық халық 60 мыңнан төмен еңбекақы алып отқан азаматтардың айлығы 3,5%-4,5%-ға дейін еңбекақы көтеріледі деп. Осындай бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнге нақты есебін шығарып отырмыз. 1 қаңтарға бастап іске қосылған жағдайда бұл да халықтың әлеуметтік жағынан көмек қолдау алатыны сөзсіз. Халықтың шығыны азаяды ма, аздап та болса? Еңбекақысы көтеріледі, шығыны әрине оңтайландырылады. Гүлдана ханым, өзіңіз басшылық жасап отырған басқарманың негізгі бір саласы бұл бюджеттік жоспарлау ғой. Бюджеттік жоспарлау болғаннан кейін осындағы заңнамалардың орындалуы, оның тиімділігін арттыру сынды қатар жүріп отыратын тағы да бір қағидалар бар. Тапсырма деп айтсақ та болады, сіздерге тікелей қатысты. Осы жағынан атқарып жатқан жұмыстарыңызбен де бөлісе отырсаңыз. Дұрыс айтасыз, ол біздің саланың екінші бағыты десек болады. Бірінші бағыты жаңағы айтып кеткенде облысымыздың экономикасын барлық мемлекеттік бағдарламалар негізінде дамыту. Екінші бағыты бұл қайта айтатын болса, осы мемлекеттік бағдарламалар елбасының 100 нақты қадам ұлттық жоспары, стратегиялық жоспарларының шеңберінде қаржыларды шоғырландыру. Бұның негізінде өзіміздің облыс басшымыз өзіңізге белгілі, биылғы жылы 27 наурызда 50-ші қаулымен, облыс әкімдігінің қаулысымен бюджет тиімділігін арттыру мақсатында қаулы қабылдаған болатын. Бұл регламент деп қысқаша айтсақ болады. Мұнда бірінші бағытта не көзделеді? Әрбір инвестициялық жобаның жер бөлу мәселесінен басталып, толық құрылыстың жүзеге асқанға дейінгі заң талаптарының сақталуы. Мұнда бүгінгі күнге біраз жобалар
құрылыс құны оңтайландырылып жатыр. Яғни, құрылыстың жобалық құжаттамалары оңтайландырылып жатыр. Бұл ненің негізінде? Түсіндіре кететін болсақ, бүгінгі күнге әрбір нысанды таңдау қағидаты. Ол елді мекенді алатын болсақ, сол елді мекенде жаңағы инфраструктура дейміз ғой. Инфрақұрылымның тартылған жерін таңдау алу, бірінші кезекте жерді таңдаған кезде ол мынау құрылыс құнын арзандатады. Өзіңіз білесіз, елді мекеннің ішінде жер берілетін болса, ол жерде инфрақұрылым тартылған. Ол едәуір түрде жаңа құрылыс құнын арзандатады. Сонымен қатар құрылыстың жүргізіліп жатқан жағында және толық аяқталғанға дейін осы тиімділік, бюджет тиімділігін арттыру регламентінде толық қарастырылған. Соны біз бүгінгі күнге басшылыққа ала отырып, жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуде бірінші кезекте жаңағы басымдылығын анықтауда сол нысанның қажеттілігін анықтаудан бастаймыз. Қаншалықты қажеттілікті, басымдықты береміз. Мысалға білім саласы болса бізде бірінші кезекте апатты үш ауысымды нысандар дейміз. Денсаулық саласына келетін болсақ, бүгінгі күнге мынау медпункттардың құрылысы, врачебный амбулаториялардың құрылысы бірінші кезекте басымдыққа ие. Спорт саласына келетін болсақ, бұл мынау физкультурный комплекстер дейміз. Соларға басымдық бере отырып, құрылысты бірінші кезекте басымдыққа ие нысандар жүргізілетін болады. Осы жағынан біздің тиімділік, бюджет тиімділігі артылады. Арта түседі десек болады. Өңірлер дамыту бағдарламасы осының аясында біздің облыста қандай игі шаралар атқарылды, нәтижесі қалай болып жатыр, халық игілігін қалай көріп жатыр деген мәселе төңірегінде ақпаратпен бөлісе отырсаңыз. Жаңағы айтылып кеткендердің бәрін қорытындылай келетін болсақ, бұл мынау 2016-17 жылдары Жамбыл облысының дамыту бағдарламасы бұл нені көздейді, қабылданған. Бұл бірінші кезекте облысымыздың экономикасының дамуына, облыс өңірлерінің экономикасының дамуына тікелей бағытталған. Мұнда 193 индикатор қарастырылған. 2017 жылдың қорытындысымен біз мониторинг жүргізгенде осы 193 индикатордың 149-ына қол жеткізілді. Яғни жұмыс тиімді атқарды десек болады. Мұнда бұл бағдарламаның шеңберінде 93 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Бұл жаңағы атап кеткен барлық мемлекеттік бағдарламалардың үйлесімі десек болады. Осы бағдарламаларды басшылық қала отырып, ол нұрлы жол бағдарламасы, барлық әрбір салаға қатысты бағдарламалардың шеңберінде құрылыстың жүргізілуі, жаңағы барлық саладағы әлеуметтік мәселелердің шешілуіне бағытталған үлкен бағдарламасы десек болады. Бүгінгі күнге бұл өзінің оң әсерін көрсетіп отыр облысымызда. Және барлық бағдарламалар шегінде осы Жамбыл облысын дамыту бағдарламасы қомақты қаржыландырылып отыр десек болады. Енді өзіңіз айтып отырған осы түрлі мемлекеттік бағдарламалар, ол жаңағы нұрлы жер болсын, өзгелері, нұрлы жолы бар. Осыған бөлінетін қомақты қаражаттың игерілуі және ол жайғана игеріліп қоймай, тиімді игерілуі қаншалықты бақылауда? Өйткені есіңізде болса, мемлекет басшысы үлкен осындай бір алқалы жиында осындай халықтың игілігі үшін бөлініп жатқан қаржы тиынына дейін мемлекеттік қызметкерлердің бақылауында болу керек деп айтқан болатын. Өйткені ол талан-таражға түспеу керек, халықтың игілігін дұрыс көру керек деген мәселе. Осы жағынан келетін болсақ, бюджетті жоспарлау басқармасы бұған қандай да бір әсері бар ма? Әрине әсері бар. Біз жаңағы айтып кеткендей, бірінші 3 жылға жоспар жасаймыз. Сол жоспарды дұрыс жоспарлаудың нәтижесінде ертең күні басымдықты бірінші кезекте басшылыққа ала отырып, жоспарды толыққанды жүзеге асыру үшін бізбен қаржы басқармасы бірлесе отырып, жүзеге асуын қадағалаймыз. Бізде облысымызда көрсеткішіміз жақсы, 2017 жылдың қорытындысымен 241 миллиард теңге, бізде 99.8%-ға игерілді. Оның ішінде республикалық бюджет бар, өзіміздің облыстық өзіндік кірістер бар, бәрі де толыққанды игеріліп, бақылауды, ұстауды. Әрине, өз тиімділігін көрсетіп отқанын байқайсыз. Барлық салада әлеуметтік тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында дер кезінде қаржылар бөлініп отырады, жоспарланып отырады. Әрине, сол бақылаудың нәтижесінде дер кезінде игеріліп отырады.
Бұны сұрап отқан себебім, осыдан бірнеше жыл бұрын, осындай жыл аяғында мемлекеттік қаржыны игеруге байланысты облыс басшысының бақылауымен өтетін жиындарда көптеген мекемелердің өздеріне берілген қаржыны дер кезінде тиімді игере алмай жататындығы үнемі жиынның тақырыбына айналып жататын. Демек, бүгінде бұл мәселеге қатысты бізде бір айтарлықтай мәселе жоқ қой. Мәселе жоқ деп айталам. Негізі болады, әрине, жылдың соңында көп емес, 99.8% дегеніміз бұл толыққанды игерді десек болады. Болды, я бұрынғы жылдары, себебі жаңа конкурстық процедура өзіңіз білесіз, мемлекеттік сатып алу жұмыстарының кейде кешеуілде өткізіп жатуына, бүгінгі күнге көптеген конкурстардың жаңағы сотта қайта қаралуына арызданып жатады жаңағы жеңімпаздар. Соған байланысты ол өзінің кері әсерін тигізеді, жаңағы жоспарланған қаржылардың мерзімінде орындалуына кедер келтіріп жататын кездер болады. Бірақ ал жеңімпаз анықталып, анықталған жағдайда ол жұмыс жүйелі түрде жүргізіліп, қаржы өз мерзімінде игеріліп жатады. Осындай өтетін конкурстық жиындардың кештеу өтуі болашақта сол олар қолға алатын әлеуметтік нысанның сапасына кері әсер жоқ болмай ма? Жыл аяғында әйтеуір бітіру керек қалайда деген бір жұмыстар оның сапасына кері әсерін тигізбей ма? Жалпы кездесті ма бұндай сіздердің тәжірибелеріңізде? Бұны енді бұл сұрақты нақтырақ осы құрылыс саласымен жұмыс жүргізіп отырған құрылыс басқармасы толығырақ тоқталып кетер деп айтамын. Себебі облыста бүгінгі күнге мысалға айтарлық жағдай конкурс нәтижелері кеш өткізіліп жатқан нысандар бар, бірақ мынау әлеуметтік салаға келетін болсақ белгіленген мерзімнен керісінше ертерек нысандарды мынау жаңа оқу жылының басталуына байланысты бүгінгі күнге мына өздеріңіз білесіздер жаңа мөлтек ауданы Бәйтерек мөлтек ауданында 1200 орындыққа үлкен орындық мектеп құрылысы жүргізіліп жатыр. Оның мерзімі 42 айының соңы болатын, алайда бүгін мынау әлеуметтік мәселені дер кезінде шешу үшін осы тамыз айына толық қанды өткізу жоспарланып отыр. Себебі мынау жаңа оқу жылы 42 айы. Биылғы жылы бұл жерде алғашқы өздерінің қарлығаштарын қабылдайды ғой. Жоспарланып отыр. Жоспарланып отыр. Мерзімнен жаңағы мердігер мен облыс басшылары, қала басшысы келісе отырып осы нысанды мерзімнен ертерек өткізу бойынша жұмыс жүргізіп отыр. Гүлдана ханым, енді мына бізге берген уақытта өз мәресіне таяп келе жатыр. Соңғы сұрақ деп қабылдасаңыз болады. Жалпы енді алдағы екінші жартыжылдықта мен осы өзіңіз басшылық жасап отырған бюджет жоспарлау басқармасы өзінің жұмысын қалай жоспарлайды? Қай қырынан келесіздер жұмысты жалпы жетілдіру үшін, жеңілдету үшін? Жетілдіру үшін десеңіз, мынау жаңағы тақырыбымыз әлеуметтік экономикалық даму деп отырмыз ғой облысының. Біздің бір өзіміздің сала емес, біз барлық саланың жұмысын бақылайсыздар. Үйлестіреміз. Бақыламыз деп айтамаймыз, үйлестіреміз. Бірлесе отырып атқарамыз. Осы барлық саладағы жоспарды біз мынау бірінші жартыжылдыққа облыс басшысының тапсырмасымен межелеген болатынбыз. Сол межелердің 6 айдың қорытындысымен барлығына да қол жеткізілді. Ол жаңа айтып отқандай өзі бақылау, қатан бақылаудың нәтижесінде жетіп отыр. Сондай ақ жыл соңына да осы екінші жартыжылдық бойынша бізде межелерді өзгерту, көрсеткіштерді өзгеріс енгізіп атырмыз. Себебі біздегі мынау белгіленген межелерден бөлік назардан тыс қалып кетіп отқан өзекті мәселелер бар. Осы сұрақтарды талқылай келе бізде екінші жартыжылдыққа облыс әкімінің өкімімен, 30-шы өкімімен қабылданған өкімге өзгеріс енгізе отырып, межелерді қайта қарап, әрине ол өсім бағытында қайта қарап, осы бағытта жұмысты жалғастырамыз деген ойдамыз. Кем кеткен тұстарды қайта қалпына келтіру, жетілдіру мәселесі. Жетілдіру мәселесі. Ол бір жүйеге келіп атыр. Мен бүгінгі күнде толық жүйеге келдік дей алмайм. Себебі бұл бағыттағы жұмыс заман талабына сай өзіңіз білесіз. Межелерді республика көлемінде бізде өсіріп отыр. Жыл басында бізде жалпы өңірлік өнім көлемі 102.4%-ға белгіленген болады. Алайда мынау 6 айдың қорытындысымен тұрақты біздің өңірдегі өсімді байқай келе республикада облысымызға жалпы өңірлік өнімнің көлемін 103%-ға дейін өсіріп отыр.
Әрине ол өсімге біз қол жеткізуге тиістіміз. Сол себепті жаңағы айтылған межелерді қайта қараймыз да, өсіру бағытында жұмыстарды жалғастырамыз. Бізде сіздерге осы уақыттағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Алтын уақытыңыз бөліп келіп, біз қойған сұрақтарға жауап бергеніңізге рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бірінші студия өзінің апта соңындағы жұмысын осылай түйіндеді. Басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын ағай.